Қайтадан осы бөлмеге кіреміз, достар. А мен бұл бөлмеге кіргім келіп тұр, достар. Маған осы бөлме қызық болып тұр. Осы бөлмеде бір секреттер бар сияқты, менің ойымша. Так, мына кнопканы басып жіберейік, мынаны былай басып жіберейік. Болды, короче, мен, достар, бүкіл істейтін нәрселерді істеген сияқтымын. Бұл ойында ештеңе қалдырмаған шығармын деп ойлаймын өз басым. Ештеңе қалдырмаған сияқтымын бұл ойында. Енді вот подвалға түссек, бірдеңе болатын сияқты, менің ойымша. О, міне, келді біздің лифт. Енді ашылсын, а біз болсақ қазір кіріп кетейік. Все, достар, барлығын істедің ғой да? Ештеңе ұмытып кеткен жоқпын ғой да? Бірдеңе ұмытып кетіп жатсам, достар, комментарийға жазыңдар. Бірақ менің ойымша, мен ештеңе ұмытпаған сияқтымын. Вроде бәрін, жасайтын заттардың бәрін жасаған сияқтымын. Енді төменге түсеміз. Төменде бізді енді бір жаңадан бір контент күтіп алатын сияқты. Банағы жаңа монстр бізді күтіп алатын сияқты, достар. Банағы бана шықты ғой, бана кафетерийда шыққан монстр бар емес пе? Ойбай, ойбай, ойбай! Ой, ё-моё, ё-моё! Ну ма, ну кім тағы? Не істеу керек маған? Опа, опа, ё-моё, бірдеңе істеу керек бізге. Мына ату керек па? Тоқта. А, міне, міне, мынаған еніп асу керек, еніп асу керек. Босс файт мына, босс файт. Ебаның түрі қорқынышты екен, достар. Ну кім тағы? Чё за аниматрониктер? Е, тоқта, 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 түрін ұнап тұрған жоқ сен. Ё-моё, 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 мынаның түрін қараңдар. Ему, вот это, достар, конечно. Ну тағы не монстр, достар? О, Гартенов Бамбанды өйстіп шыға береді часть сайын бір. Сенің түрін маған таныс. Сені алда ұзақ саяхат күтіп тұр. Артқа қараңыз. Сіздің поискіңіз бір неге айналмай тұрғанда, қапқанға айналмай тұрғанда. Не трогай бездну дейді. Она не прощает любопытство. Короче, бізге, достар, зерттеме деп тұр ғой, ештеңе зерттеме, алға шықпа, тек артқа деп тұр ғой бізге. Иә. В общем, достар, осындай ойын, обновление Гартенов Бамбанда. Қой, ешқандай қорқыныш қосылған жоқ қой. Неге мен қорқып отырмын онда? Мына жерде кнопка басу керек, міне. Бац, оп, дым өзгеріп жатқан жоқ. Қараңыздар, кнопка басам, дым да болып жатқан жоқ. Жарайды, қазір көреміз онда. Осы жолы фиолетовый істемейді екен, қараңызшы, істемейді фиолетовый. Соған таң қалып отырмын. Жарайды, ештеңе жоқ сияқты одан басқа. Оп, бітті. Мен де вроде бүкілін істедім. Бұл ойында не өзгереді екен, не өзгереді екен соңында? Ана шошқаны айтамын да, какой-то шошқа пайда болды, который болған жоқ. Реально ол страшнее, чем кәдімгі. Құсты қараң, ана жақта құс тұр, ана жақта құс тұр, көрдіңіз ба? О, қайда, кім? Сен точно Бамбан ба мынау? Мынау бұл жасыл урод болу керек қой. Ойыншық беру керек, қараңыздар, ойыншық беру керек оған. Нормально да, ойыншықтар бер тез. Бол, тез ойыншықты бер тез. Білмеймін, ойыншық беріп жатыр монстрға. Давай, давай. Қазір ойыншық бітеді и мені жеп қойды соңында. И че за қуып жатыр мынау деген? Жесей мына уродты. Өзі ма? Білмеймін не болған. Ау. Сенің бетің біреуге ұқсайды екен дейді. Типа танитын адамға ұқсайды екенсің. Алдыда ұзақ приключениямыз болады дейді. Иә, сегіз не болды қандай, қалай айтуға болады? Эпизод. Артқа қайтыңыздар дейді, ловушкаға келмей тұрып. Типа безднаға тиіспеңіздер дейді. Ол сенің типа андай қарағаныңды нетпейді дейді, кешірмейді, егер сен қатты қарайтын болсаң. Енді ең соңында шошытады бізді қазір. Бітті деп айтпашы только. И біздер енді мынаны аша алмаймыз, мынау өшіп тұр екен. Манағы да аша алатын едік негізі, бір жерде кілті болып тұр ғой. Давайте мынаны ашайық. Йо, страшно. Так, енді біздер банбан емес, короче, а, міне, мынаны ашамыз. Короче, достар, мына жерде енді мынаны басу керекпіз ба или мына свет жана ма? Давайте басайық. Короче, енді бұл жерде Джамба Джордж ба, бір лифт ашылады деді ғой, байқайсыздар ма бұрын? Сол Джамба Джордждың орнына бізде жаңа құбыжық шыға ма сонда? Ойбай, міне, кетті. Е, мен шыға алмаймын да, шыға аламын екен ғой. Шыға аламын екен. Мына жақ ашылмайды да. Күтейік онда, достар. Смело лайктарын басыңдар. Міне, достар, сіздер айттыңдар, мен жасап жатырмын. Сол үшін 10 мың, 20 мың, 30 мың. Баяғыда бір GTA 5 ба, бір видеом, достар, сіздерден өйстіп лайк сұрағанмын ғой. 100 мың лайк жинаған ғой бір екен. Бір видеомда бар, мына популярный видеолардың біреуін қараңдар. 100 мың лайк па или 70 мың лайк па? Ма, ол кездегі фанаттар сұмдық еді ғой. Жаман басып тастапсыңдар ғой тегін лайкты. Йо, 100 мың лайк деген бір просмотр ғой, қарап отырсаң. Менде лайк болып жиналып тұр ғой, достар. Сол бір видеомда, достар, лайктарыңды смело айтам ғой күнде, басыңдар тегін. Ол бізге қолдау ол, достар. Лайк ақша төлемейді, тек просто бізге қолдау ол. Лайк көп болған сайын біздер көп видео түсіргіміз келеді, кәдімгі жігерленеміз, ойындар іздейміз күшті күшті, сіздерге керемет контент іздейміз. Сол ғой лайк деген, сол үшін керек, достар. Сол үшін көрмей жатып тек лайк басыңдар. Так, еще 10 жыл болған біздің неңімізге, Ютубта жүргеніме менің өзімнің 10 жыл болыпты, достар, сұмдық. Так, енді басталады. Ох, міне, басталды, достар. Міне, жаңадан шыққан герой. Ё, мә, мынау деген еще зат жеп жатыр ғой, ойыншықтарды беріп жатыр. Прикинь, манағанда жинаған ойыншықтарды. Міне, масқара, осы екен ғой жаңа герой. Сұмдық ой, мынау қараңдар. Ол шыққан ма мынау? Не пәле? Мә, жеген жоқ қой мынау. Ей, аузы қисайып кетті мынау. Бегемот па, шошқа ма, мутант қой мынау деген, страшно. Йо, міне, достар, осындай құбыжық шыға ма екен, иә? Мынау енді Джамба Джорджға қарағанда өте қорқынышты екен, достар. Көзін қараңдаршы, страшно. «Сенің түрің маған таныс», – дейді. Қараңдар, ё, не дейді мынау деген? Сосын көрейік. «Сені алда өте көп жолдар күтуде». Иә, білеміз, ол 9-ға дейін ба барасыңдар. Артыңа қара. Так, сосын не дейді бізге? «Ловушкалер болуы мүмкін», – дейді, «абайла», – дейді. «Бездну» дегенге тиіспе дейді. Неге? А, өзіңмен өзің тиіспе дей ма типа? «Ол сені кешірмейді олар», – дейді. Или а, ол дейді, қызға айтып жатыр ойдым. «Ол сені кешірмейді» дей ма? Йо, достар, Банбан 9 шыққан жоқ әлі. Банбан 9 мод болып шығып жатқан шығар.